Countable and uncountable nouns. Жалпы зат есімдер екі топқа бөлінеді. Countable nouns – саналатын, uncountable nouns – саналмайтын болып. Countable nouns – яғни санауға келетін зат есімдер. Мысалы, I have bought a ball. I have bought two balls. Uncountable nouns – бұлар санауға келмейтін зат есімдер. Саналмайтын зат есімдердің топтарын қарап шығайық. Мысалы, тамаққа байланысты зат есімдер. Rice, sugar, fruit, milk, bread, butter, cheese. Сұйықтықтарға байланысты сөздер. Blood, water, oil, coffee, tea, gasoline. Шикізаттар. Wood, paper, glass, iron, silver, wool. Жалпы мағынада қолданылған зат есімдер. Мысалы, furniture, mail, money, traffic, equipment. Белгілі бір группаларды білдіру үшін қолданылатын зат есімдер. Jewelry, machinery, luggage, clothing, cash. Тілдердің атаулары санауға келмейді. English, Chinese, Japanese, Spanish. Пәндердің атаулар санауға келмейді, мысалы, chemistry, mathematics, psychology. Қолмен ұстап, көруге болмайтын заттарды санауға болмайды. Мысалы, education, health, intelligence, beauty, knowledge, sleep, hope, music, time. Бұл сөздердің барлығы санауға келмейді, яғни uncountable nouns.